Жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін дала еңбегерлеріне арналған егінді жай күні бұл жолы Шу ауданында өтті. Ауданға арнайы жұмыс сапармен барған облыс әкімі Нұржан Нұржігітов егін жай күні 2022 дала семинарына қатысты. Семинарға еліміздің түкпір-түкпірінен белгілі ғалымдар, арнайы мамандар шақырылған. Олар ауыл шаруашылығы саласындағы тәжірибелерімен бөлісіп, ұсыныс пікірлерін жеткізді. Егін жай күніне қатысып қайтқан әріптесім Келбет Шәмші баяндасын. Семинарға келген қонақтарға алдымен егін басында ұйымдастырылған көрме ұсынылды. Олар заманауи насос қондырғыларын техника тыңайтқышпен тұқым көрмесін тамашалады. Қызылша серіктестігінің қант қызылшасы, картоп, дәндік жүгері, мақсары және шығын шаруа қожалығының пияз алқабымен танысты. Сондай-ақ Шу ауданында енгізілген су үнемдеу технологиясын да көрді. Семинар барысында еліміздің әр өңірінен келген 15 компания 30-ға жуық ауыл шаруашылығы техникасын және жабдық түрлерін көпшілікке таныстырды. Биыл облыс аумағында ауыл шаруашылығы дақылдарының егістік көлемі 756 мың гектар. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5-те 4 мыңға артып отыр. Өңір дихандары дәнді дақылдарды жинауды аяқтап, әр гектарынан 19 центнерден өнім алған. Жиында аймақ басшысы облыс экономикасындағы оң динамиканың қалыптасуына ауыл шаруашылығы саласының үлесі басым екендігін атап өтті. Биыл ауа райының қолайлығына байланысты астықтың бітік шыққанын да жеткізді. Берде жаңа айтып кеткендей, тұқым шаруашылығын субсидия мәселесі, минералдық майлық субсидия мәселесі, жалпы 47 бағыты бойынша бөлінетін қаражат үкімет тарапынан. 2021 жылмен салыстырғанда сонда ауыл шаруашылық басқармасының субсидияға бөлінетін қаражатын бүгінгі күні 60%-ға ұлғайтылды. Былтырғы жылы 19 миллиард болса, биылғы жылы 31,5 миллиард болып тұр, бірақ осы күзде тағы да бюджет нақтылаған кезде қосымша 4,5-5 миллиард теңге аламыз деген бір жоспарымыз бар. Сонда екі есеге ұлғайтсақ деген. Өз кезегінде бірқатар аграрлық мәселелерге қатысты ғылыми институттардың өкілдері оң нәтижелі тәжірибелік үлгілермен бөлісті. Олар тұқым шаруашылығын дамыту, қызылша мен жүгері сұрыптарын жіті білу, жаңа технологиялардың мүмкіндігін тиімді пайдалану, қой шаруашылығын дамытудың ұтымды тұстары, су үнемдеу қондырғыларын кеңінен енгізу туралы жан-жақты баяндама жасады. Аталған бағыттарда бірлесіп жұмыс істеуге, тәжірибе алмасуға дайын екендіктерін айтты. Бірінші пайдалы жағын айтайын. Бұл қылшаның қазір пайдалыға бір тонна қылшадан 10% қант шығады, 80% жом шығады, 10% патока шығады. Есептеңіздер, қандай лизатходный производство дейміз сол. Бұл әсіресе бір гектар жаңағы бидайменен жүгерінің шығынын есептеп, жаңа мынаға қылшаның есептеп пайдасын көрсеңіздер, сонда қылша екі есе артады. Жамбыл облысы көрсі. Құрдаймен осы ауылдар жүгеріміз емес еді. Мен кеше Панфилов ауданынан Ұйғыр ауданына бардым. Панфилов ауданында 26 мың гектар, Ұйғыр ауданында 20 мың гектар жүгері өседі. Сол арманда біз жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ біздің енді, конечно, қазіргі кезде мына шетелдік сотарман біз қазірге түсе алмаймыз. Өйткені бізде негізгі мәселе мынау өңдейтін заводтар жоқ. Декондиция, декондиция жеткізе алмаймыз. Оны барып қолымыз істеген жұмыс. Сондықтан егер де шетелдегі заводтар өздерінің тұқымдарын жіберттерін мақтап өндіріске жеткізіп жатса, олардың негізгі барлық квест аламыз, любой фирма алсаңыз, оларда заводы бар. Семинар соңында аймақ басшысы жауапты тұлғаларды ғылыми институттардың әлеуетіне барынша жүгініп, әр ауданда тұқым шаруашылығын жетілдіру бойынша жүйелі әрі нәтижелі жұмыс жүргізуге шақырды. Келбет Шәмші, Қанат Бақытұлы, Жамбыл Ньюс.